Қайырлы таң, құрметті көрермен. Үй жағдайында шашты қалай реттеуге болады екен? Бүгін бізге хейрстилист Назерке Тәуекелқызы көмектесетін болады. Қайырлы таң, Назерке. Сәлеметсіз бе? Менің шашым мынадай қысқа, бұны қалай реттеуге болады? Күнделікті шашқа біз түбіне көлем берсек болады, және жай толқындар жасауға болады. Ең алдымен шашты түбі бөлігін бөліп алып тастаймыз. Кедергі болмаса, оны қыстырғышпен қысып қойсаңыз болады. Және мына төбедегі шашты бір бөліп аламыз. Бұл бөлік 1 сантиметрден жоқ көп болмау керек, өйткені көлем беру қиын болып қалуы мүмкін. Кез келген тарақты алып, үстінен төменге қарай тараймыз. Шашқа арналған лакпен оны қатырып, көлемді ұзақ сақтау үшін қатырып қоямыз. Кез келген лакты пайдаланамыз, ә? Иә, кез келген лакты пайдаланамыз. Тағы да алдыңғы прядты алдына жіберіп, келесі тағы да алсаңыз болады. Кез келген ұзындықта шаштарға жасауға болады. Бұл негізі көлем қысқа шаштарға әдемірек тұрады. Тағы да үшінші бөлікті алып жасаймыз. Осы соңғы болады. Енді алдындағы жасалған шаштарды атқа қарай жібереміз. Сол кезде бізде көлем пайда болады. Мен қарайсыз ба, маған көмектесесіз бе? Иә, сіздің көлеміңіз түбіне емес, сіз ұзындыққа жасап тастаған екенсіз. Бұны түбіне жасау керек. Түбіне ол үшін мына шашты алып, шашты түбіне қарай, бәрін отырғызып шығамыз. Егер түбіне отырмасақ, ол түбіне емес, ұзындыққа көлем беріледі. Сондықтан да тарақты түбіне қарай апалғаныңыз дұрыс. Бұралаймыз шашымызды, бір рет орап, бәрін алып шықсаңыз болады. Енді келесі бөлікті аламыз. Толқындар негізі беттен сыртқа қарай жасалынған дұрыс. Менде дұрыс шығып жатыр ма? Иә, сізде дұрыс шығып жатыр. Бұлда да солай, арт жаққа қарай қайырамыз, иә? Иә, бұнда да солай. Бірақ түсу үшін негізі көбірке ұстауымыз керек. Мысалы, сән салонына барғанда біраз шығындалуға тура келеді. Үй жағдайында осылай жасасаңыз болады. Шаш қаншалықты қысқа болады, негізі артын жасау соншалықты қиынырақ болады. Шаш ұзын болса, өзіне ыңғайлы болады. Иә, алдыға түсіріп қой. Алдыға түсіріп, иә, бәрін жинап алып жасауға болады. Тағы шаш күтіміне байланысты қандай кеңестер айтасыз? Негізі шашты әрдайым ылғалдандырып жүру керек. Аптасына бір рет маска жағып шашты күту керек. Және негізі басты жуу күн аптасына негізі екі рет жуу керек. Келесі бізде мында жинап қойған шашымызды алып, біздің шыны көлем берген жерімізді жауып қоямыз. Мына құралды қанша градуста қолдану керек? 180. Егер оны сіз баяу жасайтын болсаңыз, шаш күйіп кетеді. Міне, біздің осындай жай күнделікті толқындарымыз менде болды. Менде қалай болды екен? Сізде де жаман емес. Негізі сіз бірінші жасап тұрғанға бұл өте жақсы. Шаш түбіне лак шағып жібереміз. Сонымен біздің шаш үлгіміз аяқталды. Қалай, сізге қиын болды ма? Жоқ, маған бұл шаш үлгісін жасау қиын болған жоқ. Тек қана арт жағын бере алу шамалы қиындық тудырды. Дегенмен ұнады. Мен өзім осындай шаш үлгісін жасағаныма қуанып отырмын. Сонымен, құрметті арулар, 15-ақ минуттың ішінде осындай шаш үлгісін жасау қиын емес. Сіздерге де кеңес береміз.